Ардамызға жаңа қосылған барша көрерменге таңғы уақыты болсын, күндеріңіз сәтті өтсін деген тілегімізді білдіре отыра эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы отбасы шаттық мекені деп аталып. Дәл қазір қонақ студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Қонағымызбен таныс болыңыз. Гүлжан Абылғазы, Ақтөбе облысы 109 ахуалдық орталығының аға менеджері. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Ендеше өзіңіздің жұмысыңызбен таныс болайық, Қай өңірдің тумасысыз негізі? Осы Ақтөбе облысының. Осында туылғансыз, е? Дәл қазір енді 109 ахуалды орталығында қызмет етіп жатырсыз, е? Өзіңіздің жұмысыңызбен таныстырып өтсеңіз, себебі соңғы осы 5-6 жылдықта 109 ахуалды орталығы туралы көп айтылады, бірақ жұмысының негізгі функциясы туралы көпшілік таныс болмай жатады. Сіз таныстырып өтсеңіз. Ақтөбе облысының ахуалдық орталығы Цифр Казақстан мемлекеттік бағдарламасы және халық үніне құлақ асатын мемлекет шеңберінде құрылды. Ол үшін жергілікті атқарушы органның тиімділігін мақсатында құрылды. 109 қызметі көбінесе коммуналдық, тұрмыстық, сипаттағы проблемалар және жергілікті атқарушы органдардың құзыретіне жататын мәселелер бойынша өтініштер қабылдайды. Сонымен қатар 109 қызметі 102-112 мысалы бірыңғай диспетчерлік қызметіне құзыретіне кіретін мәселелерді қарамайды. Бірақ алайда тұрғындар хабарласып жатса, ол мәселелер бойынша біз әрине қабылдаймыз және сол құзыреттің операторына жеткіземіз. Сонымен қатар азаматтық құқықтық даулар болады ғой. Сол бойынша біз өтініштерді қабылдамаймыз. Себебі азаматтар арасында немесе азаматтар құқықтық заңды тұлғалармен арасында толып жатқан келіспеушіліктер бойынша өтініштер қабылдамайды. Себебі Қазақстан Республикасының іс жүргізу кодексіне сәйкес бұл даулар сот арқылы немесе медиация дейміз ғой, медиация тәртібімен шешілу мүмкін. Яғни бұл орталыққа көбіне қандай мәселемен жолығады? Мысалға, коммуналдық тұрмыстық проблемалар бойынша, мысалы қоқыс шығармайды, мысалы ол енді кезеңге байланысты, мысалы қысты алатын болсақ, ол қар басу дейміз. Көбінесе қар басылады, жол ашу мәселелері жиі сұрақтар туындайды және өтініштер түседі. Көктем кезінде мысалы суға кетіп қалып жатады. Су басу сондай проблемалар болып, тұрғындар бізге қоңырау шалып, көмек сұрайды. Сол себеп біз тиісті мекемеге сол ақпарат жеткізіп, мысалы осы үйде осындай проблема туындап жатыр. Сол себепте органдар мысалы тиісті мекемеге барып, сондай көмек жасайды. Әртүрлі салада жан-жақты көмек жасаймыз. Гүлжан ханым, енді әр мезгілдің өзіндік бір шешілмей жатқан проблемалары бар екендігі белгілі. Мысалы, жыл сайын енді қардың көп түсуіне байланысты жолдардың дер уақытында ашылмай жатуы бір жағдай болып қалады. Не болмаса, көктем кезінде су басу қаупі туындап жататын аймақтар болады. Осыларға байланысты әр мезгіл сайын 109 ахуалдық орталығының пультіне күніге қанша қоңырау келіп түсетін еді? Күніге 100 шақты түседі міндетті түрде. Бірақ барлық шешіледі. Мысалы, енді қыс мезгілін алатын болсақ, боран болғанда, мысалы, қар көп түскенде өте көп болады тұрғындардан. Енді жол ашу керек, жұмысқа бару керек. Мысалы, алыстағы ауылдар, елді мекендер өте қар басып, енді сондай нелерге сұрақтар туындайды, өтініштер көп түседі ондай. Қазіргі таңда енді ауа райына байланысты ондай нелер жоқ, өтініштер өте көп түспейді. Соңғы уақытта көбінесе енді қоқыс шығару, жол жөндеу мәселелері және көше жарығы мәселелері бойынша қазіргі таңда. Келіп түскен мәселенің шешімі табылып жатыр ма? Табылып жатыр, әрине. Ол мысалы тез шешілетін мәселе болса, біз кеңес беріп, тез шешілуге тырысамыз. Алайда ол мәселе қарастыру несі болса, уақыт керек болса, ол 3 күн немесе 1 аптаның ішінде шешіледі. Тиісті мекеме қарастырып, ол мәселені жауабын береді. Біз арқылы немесе тікелей өтініш берушіге хабарласып, шешім табады. 109 енді ахуалдық орталығына кез келген өңір тұрғыны еріккеннен хабарласпайды ғой енді. Дегенмен барлығы бір уақытта хабарласуынан енді телефонға бізде сіздердің қоңырауларыңызға көбіне нагрузка түсіп жатуы мүмкін. Ондай жағдайларда сіздерде бұл 109-дан бөлек басқа байланыс номерлері бар ма? Әрине бар. Ол қандай номерлері? WhatsApp номеріміз бар. 8777-099-0109. Жақын арада 109 Ақтөбе телеграм боты ашылды. Ол өте ыңғайлы тұрғындарға телеграм бот арқылы өтініштерін жолдай отырып, ол өтініш көмек 109 жүйесінде тіркеліп, тиісті мекемеге жолданады. Тиісті мекеме жауапты маман жауабын тауып, шешімін қарастырып, тікелей өтініш берушіге жауабын береді. Сонымен қатар бізде Open Ақтөбе деген Instagram аккаунтына хабарласуға болады. WhatsApp номер, Telegram бот и Instagram аккаунтына хабарласуына болады. Негіз әріптесін дұрсыда толассыз қоңырауларға жауап беруде оңай емес. Ал сіздерде осы тұрғыдан қанша қызметкер жұмыс жасайды? Жалпы біздің ахуалдық орталықта операторлар ауысыммен жұмыс жасайды, яғни 365 күн жылына 24-ке 7 кезегімен жұмыс жасайды. Бір ауысымда 3 диспетчер отырады операторлар. Олар қоңырауды қабылдап, ол WhatsApp болсын, қоңырау шалу болсын, міндетті түрде қабылдайды. Бір ауысымда 3 қызметкерден болады. Ал жалпы қызметкерлердің саны қанша? Жалпы қызметкерлердің саны 20-ға жуық. Енді бұл 109 ахуалды орталығы Ақтөбе облысы бойынша біреу ғана. Ал аудандарда орналасқан пункттері бар ма оның? Жоқ, аудандарда жоқ. Жалпы біз Ақтөбе облысын бойынша қабылдаймыз. Жан-жақтан, ауылдардан, елді мекендерін бізбен хабарласады. Себебі қоңырау шалу тегін, 109 қызметін ол ұялы телефон болсын, барлық телефон арқылы хабарласылады тұрғындар. Гүлжан ханым, енді өзіңіз білесіз, біз дәл қазір тікелей эфирде отырмыз, көрермендеріміз көріп отыр. Осыдан кейін сіздердің жұмыстарыңыз туралы біліп, сіздерге қарай хабарласатын адамдардың қатары көп болатынына біз сенімдіміз. Дегенмен, мынаны алдымен шешіп алайық, қандай нақты қандай мәселе бойынша хабарласуы керек? Нақты біздің әкімдіктің жергілікті атқарушы органның құзыретіне кіретін мәселелер бойынша хабарласады. Жақсы, түсінікті. Ендеше бүгінгі тақырыбымызды өзіңізде білесіз, отбасы шаттық мекені деп аталады. Осы тақырып аясында өзіңіздің субъективті пікіріңізді білуге, сіздің отбасыңыз туралы тағы да аз-кем ақпараттарды сұрайық. Ота құрғаныңызға қанша жыл болды? Ота құрғаныма биыл 30 жыл болады. 30 жыл. Бұл енді қандай той деп айтылып шет, әрбір тойдың негізі өзіндік уақыттары бар еді ғой. Есімде жоқ, бірақ бар. Деп айтып жатып, қанша балаларыңыз бар? Менде 4 балам бар, 4 жігітім бар. Енді сіз үшін жалпы отбасы құндылығы деген не? Отбасы бақыт деген не сіз үшін? Отбасы бақыт, енді ол балаларымыз, енді ауызбіршілік толық өте маңызды. Жалпы шаңырақтың шаттық құпиясын қайткенде сақтап қалуға болады. Сіздердің үйлеріңізде жиі айтылатын қандай қағидалар бар? Үлкенді сыйлау, бір-біріне қарым-қатынасымыз жылы болу, түсіністікпен қарап, сыйластық. Бүгін енді халықаралық отбасы күнін тойлатып жатырмыз ғой. Сондықтан тақырыбымызда осы тақырып аясында болып отыр. Енді дәл қазір тікелей эфирде барша отбасыларды отбасы күнімен құттықтау мүмкіндігіне иесіз. Камера енсі өзіңізде. Құрметті ақтөбеліктер, тұрғындар, отбасылық мейрам құтты болсын. Баршаңызға тек шаттық тілеймін, бақыт тілеймін. Отбасыңыз тек әрқашан тек өркеніп жайнай берсін. Рахмет. Ендеше Гүлжан ханым, келіп сұхбат беріп, осындай бір тың ақпаратпен бөлісе кеткеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздің жұмысыңызға алдағы уақытта тек сәттілік тілейміз. Рахмет көп.